Бүгін Ақтауда көлік жүргізуші 5 жастағы қыз баланы қағып кетті. Оқиға шамамен сағат күндізгі 13:20 шамасында 17-ші шағын аудан Дукат тұрғын үй алдында болған. Жауаптылардың айтуынша, жүргізуші көліктің қозғалтқышын шатастырып, алға жүрудің орнына артқа жүрген. Салдарынан көлік иесі жаяу жүргінші жолына шығып кетіп, анасы мен қызы ауруханаға жеткізілді. Қазір баланың жағдайы ауыр дейді жауаптылар. 2022 жылы 13 ақпан күні сағат 13:20 шамасында Ақтау қаласы полиция басқармасы 102 кезекші пультіне Дукат алдындағы жол көлік оқиғасы туралы шақыру түсті. Шевролет Авео автокөлігінің жүргізушісі тротуарда 5 жасар бала мен әйелді қағып кетті. Анасы мен баласы Маңғыстау облысына ауруханаға жеткізілді. Тергеу амалдары жүргізілді.